Қазақстан 2030 жылға дейін 12 гигаватт қуаты бар жаңа электр станцияларын салады. Бұл туралы бүгін Астанада энергетика тақырыбында өткен жиында қоршаған орта және су ресурстары министрі Нұрлан Қапаров мәлімдеді. Қазақстанда атом энергетикасы болған дұрыс па, әлде газ энергетикасы тиімді ме? Министрдің айтуынша мамандар қазір осы мәселелер төңірегінде бас қатыруда. Сарапшылар әлемде атом өнеркәсібінің белсенді дамып жатқанын алға тартады. Халықаралық энергетикалық агенттіктің мәліметі бойынша алдағы 15 жылдың ішінде жер шарында жаңартылған энергия көздерімен бірге атом өнеркәсібі де қарыштап дамиды. Сондықтан уран өндіріп отырған ел ретінде әлемдік қозғалыстан қалмауымыз керек, дейді министр Қапаров. Қазір Курчатов пен Балқашта атом электр станцияларын салу жөнінде мәселе бар екені белгілі. Алайда ол туралы әзірге нақты шешім жоқ. Нам Казахстану нужно будет развивать все виды. Қазақстан өз кезегінде электр қуатының барлық түрін дамытуы керек деп ойлаймыз. Бұрынғыдай көмірге телміріп отырып қалмауымыз керек. Басқа көздерді де тапқан дұрыс. Атом мен газ өнеркәсібінде дамыту күн тәртібінде өткір тұрған мәселе. Жаңартылған энергия көздері бар. Осының барлығын теңестіре білуіміз керек. Болашақта энергияның бір көзімен шектеліп қалуға болмайды.